Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз сіздерменен адамның сыртқы бейнесін қалай баяндау керек, осыларды үйренетін боламыз. Кеттік. Адамның түрін қалай сипаттаймыз? Бетін. Square face. He has a square face. Square деген сөз, площадь деген сөз, алаң деген сөз. Яғни адамның беті төрт бұрышты болған кезде. Немесе квадрат бетті адамдар болған кезде соларды He has a square face деп айтасыз. He has a square face. He has oval face. He has oval face. Сопақ бетті адам деген сөз. Сопақ бетті адам деген сөз. He has round face. Round face. Яғни дөңгелек жүзді адам деген сөз. Кейбір адамдар болады, беттері томпақ, домалақ келген. Сондай кісілерге round face people деп айтамыз. He has triangular face. Triangular деген үш бұрышты деген сөз. Яғни, үш бұрышты бетті адам деген сөз. Енді адам жаратылысы сондай болса қайтеміз. He has heart-shaped face. Heart-shaped face. Яғни, жүрек бетті адам деген сөз. Біздің ауылда сондай бір жігіт болған жүрек деп айтатын оны. Нәжері томпақ келген бет жағы, астыңғы ек жағы сопақ адамдарды жүрек бетті адам деп айтамыз. He has thin face. He has thin face. Thin деген сөз жіңішке деген мағынан білдіреді. Thin face. Жіңішке бетті адам. He has wide face. Wide face. Яғни кең жүзді адам деген сөз. Кейбір кісілер болады, беттері үлкен, ірі келетін адамдар. Wide face. Біздің Қабанбай батырларымыз, Бөгенбай батырларымыз сонда ірі адамдар болған шығар деп ойлаймын. Wide face people. Chiseled face. Chiseled face деген сөз жақ сүйектері көрініп тұратын, мұрындары анық көрінетін, беттерінің жүздері анық көрінетін. Анджелина Джоли бар ғой, вот соның жүзін chiseled face деп айтамыз. Chiseled face. Енді адамның сырт бейнесін, яғни бойының, денесінің қалпына қарап, біз белгілі бір сөздерді айта аламыз, достар. Кеттік. This boy has very slim body. Slim body деген сөз жинақы, мынадай арық, қатты майы жоқ денесінде сондай әдемі бейнедегі адамдарды slim body, slim bodied people деп айтамыз. Slim bodied people. Яғни жіңішке бойды, жіңішке денелі адам деген сөз. Full figured person, full figured person. Full деген сөз ағылшын тілінде толық деген сөз, яғни толық. Full figure деген сөз упитанный адам. Я семіз емес, я арық емес. Ірі денелі, бірақ өзінің денесіне еті сәйкес келетін, яғни дене бітімі сәйкес келетін адамдарды full figured person дейміз. Slight person. Slight деген кішкентай, кішірек адамдар. Болады ғой. Арық, бойлары да кішкентай, қатты елдің көзіне көрінбейді, сондай жіңішке деп жүретін шустрый адамдарды slight person дейміз. He has slight body. Кішкентай денелі адам деген сөз. Thin body. Thin body. Яғни жіңішке денелі адам деген сөз. Thin. Көбінесе қыздарға айтылады бұл. She has very thin body. Thin body деген сөз жіңішке денелі адам деген сөз. He is very fat, unfortunately. He is very fat. Fat деген толық деген мағынан бір. She is so skinny. She is so skinny. Skin деген сөз ағылшын тілінде тері деген мағынаны білдіреді. Skinny body деген сөз өте арық, қабырғасы көрініп тұратын адамдарды айтады. Skinny people. He is little chubby guy. Chubby. Chubby деген бочық. Бочық деген сөз. Яғни толықтау келген адамдарды chubby дейді. Немесе plump деп те айтуға болады. Plump. Chubby, plump. Келесі бір сөз бар, large, ірі адам деген сөз, large, қолдары дәу, денелері ірі адамдарды, large person, бойлары да ұзын кісілер. Енді адамның мұрыны бар, мұрынының бейнесін бірнеше түрде сипаттауға болады, соларды үйренейік, кеттік. This lady has straight nose, яғни түзу мұрыны бар деген сөз. Some people have hooked nose, hooked. Hooked nose деген сөз, ондай болады ғой, жоғары жағы көтеріліп тұратын мұрындағы бір. Енді жаратылыстар сондай кейбір адамдардың. Hook деген сөз крючок деген сөз негізі, ілгіш деген сөз. Hooked nose ілгіш тәрізді мұрыны бар адамдарды айтамыз. He has flat nose. Flat. Flat деген тегіс деген мағынаны білдіреді.
болады ғой, жоғары жағы мұрындарын тегіс келетін адамдардың, не жерге шығып тұратын. Сол кісілерді flat nose деп айтамыз. He has flat nose. He has tall or long nose деп айтады. Ұзын мұрынды адамдар болады, е? Ұзын мұрынды адамдар. Сол кісілерге tall nose деп айтамыз. He has very small nose. Small nose. Кішкентай мұрынды адам деген сөз. Small nose. He has very pointed nose. He has pointed nose. He has pointed nose. Қазақ тілінде pointed nose дегенді пұшық мұрын деп айтады. Естеріңізде ма, бала кезімізде біз тәрбие шығады, окей. Ой, пұшығым, тәтті, мақұлдым деп еркелетеді. Бізде өте жиі кездеседі. Пұшық мұрынды адамдар pointed nose. Ағылшын тілінде point деген сөз бір нәрсе бағыт беру деген сөз. Point. Pointed nose мұрны бүйтіп жоғары қарай шығып тұратын үшкір адамдарды pointed nosed people деп айтамыз. Шаштың түсіне келетін болсақ, шаштың түсінде бірнеше жолменен айтуға болады достар. Dark hair. He has dark hair. Қара, яғни қошқыл түсті, жабық түсті шаш бар деген сөз. Dark hair. She has fair hair. Fair hair. Fair деген сөз ашық түсті деген сөз. Ашық түсті. Бұлар антоним бір-бірлері. Dark, fair. He has long hair. Шашы ұзын деген сөз, яғни ұзын шашы бар деген сөз. And short hair. Шашы өте қысқа адамдарды short haired people дейміз. She has shoulder length. She has shoulder length hair. Shoulder length hair. Length деген сөз ұзындық деген сөз. Shoulder иық деген сөз. Shoulder length иық ұзындығында шашы бар деген сөз. Біреулер болады беліне дейін жетеді шашы, иә? Hips length деп айтуға болады. Hips, hip деген бел деген сөз. She has hips length hair деп айтуға болады. Hips length. This boy has very straight hair. Straight. Straight деген түзу деген сөз. Яғни түзу шашты адамдар. Оның қарама-қарсы бағыттағы жолы curly hair деп айтуға болады. Curly hair. Бұйра шашты деген сөз. Curly hair. Curly деген сөз бұйра болса, бұның тағы бір баламасы. Wavy hair деп айтуға болады. Wave деген сөз толқын деген сөз. Яғни толқын шашты адам. Болады ғой, кейбіреулер шашы бұйра тараған кезде толқын тәріздес болады. Wavy hair деп айтуға болады. Unfortunately, he is bald. He is bald дейді. Bald деген сөз тақыр басты адам деген сөз. Өкінішке орай оның шашы жоқ, яғни тақыр басты адам деген сөз. Bald. Әрине, тақыр басты болудың ешқандай айыбы жоқ, бірақ шашым жоқ деген мағынаны білдіреді. Bald. She has blonde hair. Blonde. Блондинка деген сөз осыдан шығады. Blonde сары шашты деген сөз. Сары шашты. Ginger hair. Ginger деген сөз бұл ginger hair қызғылт шашты. Яғни хна мен бойы деп кейбір кісілер. Қызғылт қошқыл түсті болатын болса ginger hair деп айтамыз. He has brown hair. Мен шашым қоңыр мысалы. Brown hair. She has very black hair or dark black hair. Қара, жаңағыдай жабық қара түсті шашы бар деген сөз. Dark black hair. Осылайша достар, біз адамның шашын, мұрнын, денесін, бетін сипаттай алады екенбіз.